Сәлем, достар, қалайсыңдар? Я, мен Рамазанмын, мен орманда. Достар, мен қазір бұл бірдеңе айтайын ба? Мынандай екі қарды қойып, оның үстіне тыкваны қойсаңдар, мынандай шығады. Көрдіңдер ма, достар, прикол, да? Иш. Достар, мына қозғалады екен. Ол не екенін білесіңдер ма атын? Э, ты куда? Мынау тірі ғой, как голем сияқты. Иә, достар. Қардан тастап кетті. Алып тастайық. Міне. Қазір, достар, біз выживание қосып қояйық. Выживание. О, міне, выживание қостық. Мына маған тиісе ма? Достар, мына маған тиіспей жатыр. Достар, мынау мына жақтан өте ала ма, өте алмай ма, қазір көрейік. Мына жерден сындырып тастайық, сындырып тастайық, сындырып тастайық. Осындырдық. Енді снегімізді қояйық. Хе, ішіп тұр екен. Ну, достар, егер ұнаса менің видеом, маған төке лайк басау.